Қарағандыдағы мектеп оқушысы дүние жүзін таң қалдырды. Ол жер шарының 65 елі қатысқан дүниежүзілік ғылыми инженерлік шығармашылық байқауына барып бақ сынап қайтқан болатын. Дарын мектебінде білім алып жатқан Әсия Құсайынова осы байқаудан бас жүлден жеңіп қайтты. Көптен дарын асқан қазақтың қарапайым қызымен тілшіміз арнайы барып тілдесіп қайтты. Әсия қазақ тарихында бұрын соңды болмаған жүлдені еленіп келді. Бұл дүниежүзілік ғылыми инженерлік шығармашылық байқаудағы Қазақстанның алғашқы жеңісі. Ұзақ күткен қуанышты хабар тек қарағандылықтарға ғана емес, бүкіл қазаққа ортақ жетістік. Қазақстан бұл көрмеге 10 жылдай қатысып жүр. Содан енді әр Қазақстанның енді осындай міне дарынды балалары 3-ші, 4-ші орын алып келіп жатқан бірінші рет золото алтынды алып келген. Әлемнің 65 елінің ең дарынды жастары жиналған білім жарысына қарағандылық өнертапқыш желден электр қуатын өндіретін қондырғысын ұсынған. Бұл жоба келешекте электр тапшылығын жоюға мүмкіндік бермек. Қондырғының көмегімен әсіресе шалғайдағы елді мекендерде жарық мәселесі шешімін табатын болады. Қазақстан деген мемлекетті естімепті көп ел. Соларға қазақ елінің бар екені, әрі олардың білімді, дарынды, дамушы ел екенін таныттым. Жеткіншектің жобасы шетелдің оңға тарта ғалымдарын таңдандырыпты. Әсия климат пен энергетика және инженерлік жұмыстар санаттары бойынша бірінші орынды еленді. Сондай ақ қарағандылық дарынның жобасын Сауд Аравиясының патшасы жоғары бағалап, естелікке сый ұсынған. Бұл жеңіс Әсияға жас ғалымдардың еуропалық додасына қатысуға мүмкіндік беріп отыр. Айзада Оразханқызы, Бекзат Нұрмағамбетов, Қазақстан ұлттық арнасы, Қарағанды облысынан.